Саламатсыздар. Құрметті Қазақ Тайымс ақпарат агенттігі YouTube арнасының көрермендері, бізде бүгін арнайы сұхбат. Өткен жылғы қанды қаңтардағы ең қасіретті қайғының бірі Айгер Көмінің өлімі. Сол Айгер Көмінің ісі бүгінде жүріп жатыр. Алматы гарнизонында әскери сотта. Сол әскери сотқа Айгер Көмінің әкесі Айдос Мелдехан сотқа қатыстырылмай жүр. Біз кеше ғана сол сотта болған едік. Түске дейін қатыстырды, түстен кейін кіргізбей қойды сізді. Осы жерде бір дүниеден сұрағым келеді. Сіз енді бас жәбірленуші сіз ол жерде. Соттағы жәбірленушінің қақысын қалай қорғалып жатыр? Кім сұрап жатыр? Сот туралы айтып берсеңіз әуелі. Енді осыққа дейін уже бірнеше сот процесі өтіп кетті уже. Соттың басынан сот процесіне кіргізбей жатыр. Себебін құпиялы материал бар дейді. Бірақ менің жаңағы қақым бұзылып жатқан, Айгер Көмінің қақы бұзылып жатқан ескермейді біздің военный сот. Заңның нормативіне қарап, сіздер мен сот процесіне кіргізбей жатсыздар. Сонымен таныстыр деп айтып жатырмыз, бірақ біздің айтқан сөзімізді ешқайсы ұғатын жоқ. Енді ол құпия материал дегенде мына бір дүние түсініксізде ме? Мысалы менің өзіме де бүгінге дейін әскери гарнизонда, Алматы гарнизонда біраз сотқа біз қатыстық. Әскерилердің қолынан қаза тапқандар туралы. Олардың соттары аяқталды, сыйға да беріп жатыр. Сіздің балаларыңыз оққа ұшқан жер қандай да бір әскери стратегиялық орын емес қой. Ол көшенің бойында оқ. Несімен құпиялы болып отыр? Ол туралы бір түсінік берді ме сіздерге? Жоқ, ешкім ешқандай түсінік бермейді оған. Мен генеральный прокуратурада бірнеше рет болдым. ГВП, Қазақстан ГВП, главный военный прокурор. Онымен де кездесу болған. Ешқайсы жауап бермейді. Просто секретный материал бар болып дейді. Неліктен заңсыз засекреченный ешқандай жаңағы стратегический или жаңағы құпия болатындай Айгер Көмінің мен қалған бала шағамның қасы жоқ қойған деген сұраққа жауап бермейді. Бірақ осы айтады, допуск ал, допуск ал дейді болды. Басқа ештеңе етпейді. А допуск только при условии. Что ищет? Қандай нетер? Ищерде ешқандай сұхбат та и талапты етпейсің деген условиясы. Сондай условия қойғаннан кейін жаңағы допускнан алған жоқпын, ол рас. Бірақ ешқандай таныстырып отқан жоқ осы уақытқа дейін. Допуск секретке алмасам, сот процесіне кірмейсің деген бір заң нормативіне сұрасы еді, мен таныстырған жоқ. Енді тағы да бір дүние, сотқа кім қатысып келе жатыр ал енді сіздердің тараптарыңыз? Жәбірленуші тараптан кімдер отыр? Адвокатыңыз, ұлыңыз, олар не дейді? Енді ұлым, ол өзі жәбірленуші, кәмелет жасқа толған, өзі де сол кезде жаңағы жарақат алған. Ол өзі жәбірленуші. Айгер Көмін, Жанель, Бейгислам балдардың заңды өкілі мен и менсіз сот процесін өткізіп жатыр. Енді осы жерде тағы да бір дүниеге тегіне келсек, бүгінгі әлеуметтік желіде болсын осы соттың өтіп жатқанын бір әлеуметтік қоғамның өзі екіге бөлініп тұрған сықылды. Әрине көп жағы мысалы Айгер Көмінің қайғысы туралы енді халықтың бәрі көріп отыр, анық көзге көрінген дүние дей тұрғанмен сіз туралы біраз дүниелер айтылып жатыр бүгін әлеуметтік желілерде. Олар туралы не ойлайсыз? Енді олар туралы нұрботтар ғой. Ол специально дайындалған жаңағы биліктің бір провокаторлары. Неше түрлі дүниелер жазып жатқан. Либо халықтың көз қарасын менен басқа жаққа бұру. Мені жамандау, менің хемиямды жамандау, или жаңағы кішкентай 4 жасар қыздың атына кір келтіру. Ана жолды өзім оқып қалдым бір жерде. Менің кәмелет жасқа толмаған 8 жастағы балам, 4 жастағы балам якобы площадьқа барды, чтобы
жаңа тоналган заттарды алып кетиш үчүн барган деп деген жазуулар да бар. Ия. Так, энди туура сол жерде сол дүйнөнү биз окудук. Сиздер осы мына Сүйүнбай көчөсүн боюнда төмөн жакта турасыздар. Ия. Балдарыңыз ал жакка кандай нимен барып калды? Сол тууралы кичине толуктап бир биздин көрөрмөн коомго айта кетиңизчи. Сүйүнбай 263 туратын жерибиз болгон. Мына пожаркын төңөрөгүндө. Biz o yerge 2022'nin osu oku yılı basaldı sentyabrlarda sol gözü köçüp kelgenbiz. Ol o yerge köçüp kelgenbiz bir 2 ay 3-4 ay bolgon çıkar sol momentte. Men sentyabrdan yanvarga deyin kanca ay 4 ay ma sonra ayak uakıt bolgon oturup atkanbız o yerde. Balalar magazinge çıkıp сол жака тап болду. Бала калагына мисалы балдар калам жакшы билетин берди дегеним кой. Соган булай сурап отурмун мен. Бала зорлом жүргөн балам 18 20 жаштагы бала кат 20 келди кой. Каланы накты энди каланы билмейди. Түгөл өзүм биз сыякта жана кызым ал убакта 15 жаштагы кыз кой. Жанел. Ия Жанел. 15 жаштагы кыз. Ол каланы мүлдөм билмейди. Onu biz balaşağın özümüz şkoluna, başkasına özümüz tatıyımız, barğanda da alıp kaydamız da özümüz alıp kaydamız. Şimdi o tümörükte müldüm bilmeydim. O tümörükte toka o şey törtağay ömür sürüyorumuz. Sol atı kantarga deyim. Siz sol to kantar gezinde siz özünüz kayda buldunuz? Kantar oğazında yeminle kadar. Sol balanız kayıtsız olan gezder de oğuk. Deyim oy. 7. kantar gezde ben üyde buldum. Üyde жаңа ол уктарда мен еще таяк менен балдак менен жүрөтүмүн эки балдак менен ол балдаксыз жүрө алмайтынмын балам энди үйдүн жанындагы магазинге чыгып энди кандасан өзү менен бир кездешип чыкты го ол жакта тыршып ауданда мүлдөм тыныш болду кайда бир жанагы орус керис айкай шуу төңкөрүлүү или жаны көрсүнү деген нерселер мүлдөм эстиген жокпуз адамдар жүрүп атты маши жүрүп атты ишкандай ондай кауп мүлдөм көргөн жокпуз жаңагы жетиси күн чыкты үйдүн жанындагы магазин жабык болгондон кийин энди балам энди правасы болгондон кийин көлүктү башкаратын машинеге отуруп мен үйдүн жанында тагы да магазиндер бар го деп магазин издеп чыккан бир магазин нан алса бир магазин жаңагы башка нерселер алып аса кажет нерселер да и үйдө кичкентай бала ол кезде сол 1.5 жаштар эдим рамазан соғанда памперс алам деп сол соған шыққан первый необходимо аяғында үйден алыстап кеткенін байқады только мынау сейфуллинамен көтеріле бергенде сатпайды деген көшенің жазуын көріп байқаған кезде үйден алыстап кетіп солға бұрылып 90-ға қарай содан төмен қайтамыз деген бала аяғында қызыл бағдар шам жанып тұрғаннан кейін балам тоқтаған сол моментте машина тоқтамай ата берген балаңыздың тура сол енді қанша бұғанға дейін де айтылған дүние сіз қай уақыт естідіңіз балаларыңыздың оқ тиген туралы мен естідім больницадан бір келіншек звондады бір әйел зат врачпын сіздің балдарыңыз жаңағы больницада БСМП-да срочно келіңіз деді бірақ не болған ештеңе айтқан жоқ просто срочно келіңіз балдарыңыз больницада болды бір көршіміз көмектесіп мені жаңағы әйелім екеуі көтеріп екінші машинеге отырды да сөйтіп келіншегім екеуміз кішкентай бала бар рамазан үшеуміз тікелей сол БСМП-ға барамыз енді білген жоқ кіргеннен бастап бала шағам іздей бастадым сол кезде бегислам алдына шырылдап жүгіріп шықты сосын қалған врачтар келді үлкен қызыңызға оқ дейді балаңызға оқ дейді кішкентай қызыңызға оқ дейді қазір айкөркемді реанимируем деді реанимируем деген жүректі оталдырып жатырмыз деген сөз ғой сөйтіп күттім қай жерге оқ нақты тигенін айтқан жоқ ешқайсысы баламнан сұрадым үлкен баладан бауыржаннан не болды не жағдай қысқаша айтты папа бізді атып тастады кім білмеймін
Ma plastikten temelinde sitavara kiyingizde şuradan aktı sana. Burada kalay kiyingizde dediğinizde sol bir meşet sıradım, komiktesi de sobala af kiyingiz bize dedi. Çetkinde sobala da arttan kırıp ağam men ol af kiyingizde bir bala özünü tanısadı. Sütü oldu dağınsa biz sürdü jürdük, ol bala da biraz oqa gen sürdü jürdü. Кейнен сағат қай уақытта екен нақты білмеймін. Примерно сол 9 шамасында ойым. 8 ба, 8 жарым ба сол уақыттарда жаңағы врач келіп, кешім сұрап, қыз кішкене қызды құтқарамақ деп хабар берді. Өмірін алып қалмас деді. Одан кейін үлкен қызыңызға боремсе деді. Күресіп атырмыз өмірін сақтауғанға. Бірақ үлкен қызыңызға тағы жеті оқ тиді деп өз жердің заведующий айтты. Заведующий операционный заведующий ма, сол хирургияның заведующий ма, сол айтты, что қызыңызға жеті оқ тиді. Екі сквозной оқ тиді. Бір жағынан кіріп, бір жағынан шығып кеткен. Екі сквозной. И жаңағы қалған оқтарымен алдық деп, маған жаңағы суреттерін маған тапсырды. Ya Allah, kızım bas sektörü, biraz bas sektörü yok deyip aytı. Men kızıma bardım, sosun kızını görsetti. Osa asay, bintel jabıp tırken, nâjer ne deyip, bas tırgan çaktı bolta, men deyip, bas sektörünün birazı yok deydi. Ok deyip, bas sektörü. Ya, ok şaşıp sat deydi. Енді ондай ситуацияда сабыр сақтап, шамамыз деген сабыр қылдық, таң атты. Таңға жоқ, енді қыз алып кетейік дегенде де бізге бермейміз. Алып келесі только моргтан деді. Вот. Сөйтіп ертесі күні моргтың алдына бардық. Қызды алып кеткен, енді бір машина кірді скорый. Сол моргке апарды, арасы бір 300 метр ма, сондай болды. Иә, жақын екен. Иә. Сол жерге сомен бірге бардық. Моргтың ішінде уже қарулы адамдар өте көп болды. Қара киімді, қарулы адамдар өте көп, солдаттар. Ішінде бір подполковник па, бір тоже формада бір жігіт жүрген. Кейін сол жігіт моргта жүрген. Біздің тергеуші болды. ДВД-ның тергеушісі екен. Кенен сол тергеуші болды. Сол кезде қызымызды алып кету үшін азанғы 8-дік, азанғы 8-ден түнгі сағат 9:30-ға дейін қыздың сүйегін бермеді. То анау деді, то мынау деді. Ошым әжептер мазалады. Әжептер мазалады. Но алып кеттік. Сөйтіп это 8-ші қаңтарда алып кеттік ертесі күні. Қызымды ауылға алып кеттік. Больницада, БСМП-да менің келіншегімнің әпкесі, қайынекем, сол кісі қадағалап қалды өзі. Жанелдерге қарап қалды ғой. Жанелге қарап, сөйтіп кезекпен кезектесіп жүр сода болды. Бір күні ағамыз, бір күні әпкеміз, бір күні басқасы сөйтіп азынан кешке дейін тоқтамай круглый суток үшін сөйтіп кезекте болдық. Өмірі бер не жағдай болсын да хабарда болыңды деп аманатқа тапсыра кеттік. Қызымызды 9 қаңтарда екінші операция жасады. Бірінші операция кесіп оқтарын алды. Екінші операция жасап тағы да оқтарын алды. Вообщем БСМП-де екі операция ма, үш операция өтті. Ал тергеу қай уақытта басталды? Мен арыз жазған күннен бастап. Это 16 қаңтар күні. 16 қаңтарға дейін қылмыстық іс қозғалмаған мүлдем. 16 қаңтарда енді мен зибасан қылмыстық іс осы уақытқа дейін қозғалу керек еді, біреуі хабарласу керек еді. Хабар жоқ, ешкім жоқ, қимыл жоқ. Қалада айқайшу, артық лишен жүре алмайсың. Сөйтіп мен департамент полицияға тікелей бардым. Не болса да департамент полиция біледі ғой. Дедім де сол жаққа тікелей бардым.
Сөйрден блог постта тұр, блог постта қайт түсіндірдім. Жағдайымды осылай, осылай. 7-ші қаңтарда кішкентай қызым қайтыс болған, осындай, осындай жақта қаза болған үлкен қызым больницада жатыр. Жанел. Сол қылмыстық іс қозғалды ма, қозғалған жоқ, осы қайын білмеймін. Бірді шақыртып беріңіздер дедім. Сөйтіп, сол жақтан бір кісі шықты, бір полковник. Сөйтіп, начальник, начальник департаментке сол кісі шақырып отыр деді. Сол кісіге кірдім, начальник департамента. Сосын жаңағы слесарь отделдің бастығы, сосын тағы да бір кісі болды. Менімен бірге барған. Сол жерде айттым, осылай болған, осындай. Департамент полиция сөйгеді айтады, естіген жоқпыз дейді. Өзің қараңыз. Департамент полиция естіген жоқпыз. Сосын звонда сұрақ бастады. Қай жақта, кім келді, кім келді, кетті. Мен айттым, ертесі күні машина осмотр жасады. ПСМП-ның алдында осмотр. Мына жақтан Бостандық кірген, мына жақтан Алмалинск кірген. Конкретті кімде қылмысты білмеймін. Сонымен екі жаққа звондап, екі жақтында жаңағы отделдің бастықтары болған, Бостандық іске бар, Алмалинске. Сол басшыларына ұрсып, жаңағы материалды алдыртып, департамент полиция өзі істі қозғап жүргізді. Бірінші тергеушім, фамилиясы Ораз ба, сондай бірдеңке есімде жоқ, или аты Ораз ба, тоже майор, қателеспесем. Сіз енді осы содан бастап тергеу қалай жүрді? Тергеу? Бірінші күннен бастап, айтайын, бүкіл норматив, жаңағы тергеудің нормативінің бәрі бұзылып жүрді. Должым образом, должым образом жүрген жоқ. Тергеушін көтіндім атынан мен жүгірдім өзім. Тергеушіге жүрші, видео запис мына жақтан болуы мүмкін, мына жақтан шығып қалуы мүмкін, бір жерден біреу бірдеңке көріп қалуы мүмкін, жүрші деп қанша рет мен өзім департамент полицияға жұмысқа кіргенде өзім бір ай сол тергеушінің артынан жүрдім. Мына жаққа жүр, мына жаққа жүр, мына жақта запис бар, БСМП-де запис, прилегающий территориялар бар жаңағы, не только на Сатпаева мира, Абайы мира бар, басқа жақта бар, видео камералардың бәрін көтерейік. Еш жерде ешқандай запис жоқ деді ғой. Мүлдем бір сергекте запис жоқ дейді. Әй алла. Ары кенен дәлелденді. Дәлелденді, что тек военлар атқан. Сосын бұл департамент полиция прокуратура, прокуратураның генпрокуратура, военный прокуратура, қалалық прокуратура Алматының. Осы үш ведомствода үш айдан астам жүрді. Жауап берушілікті ешқайсысы алған жоқ. Сен департамент полицияға жіберді де қайтадан жаңағы бір нелерді экспертизалар жасады да нақты подтверждение болды в тот момент біздің баламызды бауыржан үлкен балам дробовое ранение деп жазып жүрген ғой. Дробовое ранение болса қаны бүйрек дейді ғой, менің бүйрегім оқтан енді біз мусорға тастадық деп айтады дейді. Ну қалай оқ тиді, сен алардың осыға тайсыласыңдар. Тасығын адам жауып келсе, тартыңдар онда болса. Бас сүйекті изоматеті алып кетті, неге бас сүйекті тауып берді, табамен жоғалтып алдық. Қазір оны талап ете берсең, қазір изгумация жасаймыз, бүйтеміз сүйтеміз деп әбден азарды безер қылды. Аяғында баламның денесіндегі жаңағы оқтары ақырында сыртқа шыға бастады. Сосын алдымызда хирург қайтадан департамент полицияға жазып жатып, хирург жаңағы кесіп алып, экспертизаға жіберіп, экспертиза дроп деген сөзді алып тастағаннан кейін барып, военнорға тастады ғой. Болды. Дроп деген сөз жоқ деп военный следственный управление тастады. Военный следственный управление оларың вообще құдай жоқ па дедім ғой. Мынау нарушение бар, мына жақ нарушение, мынандай нарушение, ештеңке аңғармайды. Бізде бұйрық дейді. Кім? Прокуратура дейді. Прокуратураға бар арызданасың, бізде емес, бұйрық аяқтан келді. Қаңтарский оқиғаға да оқиғаның бәрін, істің бәрін засекрет деп айтады дейді. Енді басында білген жоқсыз ғой, кенен уже көзіміз ашылып, общий чаттары ашылып, қаңтар оқиғасындағы қаза болған кісілермен сөйлесіп жатып, басқа қылып жатырмыз. Көпсінің ашық сот. Антропологтың көпсінің соттары ашық.
Bu kopya kılıp atkan kopya kılıp atkan materialdar tek jağı özünün kımıstan jasırdığın amalı. Jağı endi ülken uzun ağaçta ben uçakın esindim uzun ağaçta bir kemper kemper kisi men er adamda atpısağın айтылады ұзына қашықта. Тамақ ішуге тоқтаған, ұзына шығатын о капиллер ол. Жүре тоқта тамақтанамыз деп тоқтаған. Военнер ары бер жүрген дейді. Машин кеп қарап кетті дейді. От кеп тұрған дейді. Машинімізге отырып, отырдар берген кезде машинімізге пытырлап қатып саған. Ана қара. Сол үстінде құпия қалып отыр. Неліктен күпен? Кемпір адамды террорист қыламайды ғой. Кемпір адамды жаңағы болмаса мораджер қыламайды. Айыптаған мәйт дейсіз ғой. Айтса алмайды. Демек, ай көркемді де айыптай алмайтын болғаннан кейін? Иә, әңгіме қайда? Ай көркемді ешқандай неге қатыстырмайды ғой? Жаңағы терроризмге қатыстырмайды, мародерсіне қатыстырмайды, или митингке қатыстырмайды ғой. Қазір бұл қазір биліктің жаңағы сот шетінде шығарып отқан неше түрлі мынау провокаторлар ғой, жаңағы бұйрығын орындап отқан. Бұл неге қайтадан бұйрық орындап отыр? Сот шетінде қазір біреудің биліктің бұйрығын орындап отыр. Енді осы жерде тура осы не туралы қайтадан айланып келейік, аяке. Мысалы, мынандай бір дүние айтылады да, қызыңызды Жанелді Турцияға апарып емдеттіңіз. Тағы да енді ары бері осы елдің ішінде жүрдіңіз, үкімет көмектесіп жатыр дейді. Турцияға қалай емдеттіңіз, сол туралы айтып беріңізші. Үкімет өзі былайша айтқанда, үкімет не көмектесті, соның бәрін өзі рет-ретімен бір айтып шығайықшы. Қызыңызды үкімет нақты үкіметтің өзі бір көмек берген жоқ. Оны нақты айтамын. Осы жерін айланып кетейін. Үкімет осы үйді берді деген сөз айтылады. Бұл үй жаңағы Сағынтаевтың енді форс-мажорный обстоятельствода ғой. Біз өзіміз көпбалалы семья ретінде тіркеуде болғанбыз. Өзіміз очередіміз үйдің кезегінде болғанбыз. Иә, үйдің кезегінде болғанбыз, иә. Программамен жаңағы 2022-нің жаңағы программасымен құжаттарымызды бәрін өткізіп дайындалып отырғанбыз. Мына ЖК терем оқып кетті, Сейфуллин бойында терем кеме, терем оқып кетті. Сол жерін үй аламыз деп отырғанбыз. Ол жаңа жылдан кейін құдай қаласа бір екі үш ай шыдасақ, екі үш айын үй алып ремонтын жасап өмірімізді ары қарай жалғастырамыз деген кезде қаңтар оқиғасы басталып кетті. Сол моментті, сол кезекті пайдаланып Сағынтаев мырза жаңағы ол үйді не аласыздар, сіздерге комфорт үй береміз үш үйден. Ошырдың үйі береміз. Енді шайға үш-төрт ай күткенше осы үйді берейік деді. Берсеңіз беріңіз. Сіздердің ошырдыңда тұрған кездер деді. Иә, тұрғанбыз. Ошырдыңда тұрдық. Содан сол ошырдың үй берейік деді. Енді жай көрсе көрейік деді. Берсе береді, бермесе қояды. Біз өзіміз ана үйімізді аяқтан аламыз бәрібір де. Деп жүрген кезде шақырды. Осы строительная компания эксклюзив құрылыстың жаңағы ген директор Земфира деген кісі сөйтіп жаңағы договор жасады. Предварительный договор жасады. Кейіннен пәтерлер ремонт жасап өзіміз өшірге келдік. Өшір көшіп келген алдында жаңағы нотариустарына барып официально уже договор жасадық. Договор дарение маған емес. Менің балашағыма жасады. О, дұрыс, мен балашағымда қорды әрине. Кейінен, енді, жаңа ЕГОВ деген портал бар, госпортал. Иә. Госпорталдан шықпайды. Неге шықпайды деген сұрақпен біз соңға барамыз. Бұл үйде аресте тұр дейді ғой. Бұл аресте тұрғаннан кейін үй сіздерден шықпайды дейді. Қалай аресте тұр? Назарбаев сондай аресте тұрған нәрсені анализ өткізе ма деп біз шулап қайтадан эксклюзив құрылысқа барамыз. Қалай сендер арестте тұрған ой уайымдамаңыз, передайте арестен снимать етіп береміз дейді. Сол кейін арестен снимать етеді. Бірақ сол моментте жаңағы үй арестте тұрғаны хатты осы буквально осы екі күн бұрын алдық. Действительно, бұл үй оформлетілген кезде үй жолақта болған, үй обременеде. Бірақ кейіннен біз арестін бәрін снимать еттік. Народный банктың бұған жаңағы
президенттер жок деген хат берди бизге. Демек бул үй жаңыректеги өзүңүздүн кезегиңизди алдыга жылжытып берип алынган үй кой. Иә. Ал энди тагы бир дүйнө Жанелди эмдеттиңиз. Үкмөт көмөктөштү ма? Ким көмөктөштү? Жанелдің, лично Жанелдің жаңағы фонд үміт, позитив. Позитив деген бір фонд бар. Бекшин Нұржан деген дегет. Сол фондтың жаңағы учредителі басты. Сол кісі жаңағы полностью Турциядағы емі бар, ұшып бар, келуі бар, полностью осы кісі көтерді. Ya hükümetin kaç yok. Bu Türkiye'nin ortada Almatmen Janel'in bütün istoriya balezni de olmayan istoriya balezni polonski jağağa Türkiye'ye yetkizip atkan Arjan Sayın'ın nesi fondu. Bence hükümetin hiç kaytısı yok olan. Arjan Sayın sponsor taptı. Jağağa pozitif Bekşin Nurjan Soksir жүрөт турсага. Энди тагы да бир дүйнө ошо жерде сиз энди былтырдан бери жалпы энди мына кантарсында адвокаттар көп төрөм истеп жатты ғой. Сизде осы сизде адвокаттардын өзүнө дени бир аз нерселерден керек болот. Оны ким төлөп берип жатыр? Мисалы адвокатты үкмөт берди ме адвокатты сиздерге? Үкмөт адвокат маған үкмөт берген жоқ. Үкмөт кин алмайтын дедин дейсиз ғой. Иә, оны жақын жоотпайсын. Адвокатты фонд қаңтар деген бар. Иә. Фонд қаңтар Болат Абилов бар, жаңағы тағы біраз профессионалдар бар. Соғыстар жаңа қаңтар оқиғасы мен адвокатты біз сізге тағайындайық деп бір адвокат берді. Қанат деген жігіт. Кейін ол қанат жаңағы профессионалдық несі болмағандықтан фондтың өзі қаңтар өзі ол адвокатты уволит етті. Сөйтіп оның орнына маған басқа адвокат берді. Рафик деген Рафик, иә. Рафик деген жігіт. Рафикпен қанша уақыт жұмыс істедіңіздер? Рафикпен бірталай уақыт жұмыс жасадық. Осы сессиядан басан сотқа дейінгі бүкіл материалдың бәрін Рафик жүргізді. Рафикке мың алғыс. Только рахметімді айтамын ол кісіге. Ол профессионал, действительно профессионал деген болды. Оның да несін сол фонд қаңтар үкіметте деген жоқ? Жоқ, жоқ, үкіметте қатысы жоқ оған. Ол енді менің айтып отырған жаңыректегі сізге әлеуметтік желіде жазылып жатқан дүниелердің бірінде айтылатын дүние үкімет көмектесіп жатыр, сондай істеп жатыр, айдос әшейін ақша жасау үшін тойымсыз деген дүние, сондай дүниелерді айтады да мен соған бұлай сұрап отырмын, үкімет көмектесіп жатыр ма деген. Оны жазып отқан опять же қараңыз, если жақсылап внимание бөліп қарасаңыз июльдің ортасынан бастап осы иттіктер жазып жатыр. Как раз біздің сот процесі басталатын кезден бастап. Ал енді арғы адвокаттармен кете берейік. Рафик ары қарай неге жалғастырмады? Ары қарай жалғастырған жоқ. Ол Рафик бас аяғы екеуміз совместно жұмыс жасап, бұлардың жаңағы военно-следствие управление, военная прокуратура и ГВП Астанадағы главный военный прокурор заңсыз құпия қылғанына қанша арызданып, қанша арыз шағымызды Астанаға барып тұрып та берді, сөйтіп кездесуге де барған кезден бастап еш қанағаттандырмады. Біздің просто әшейін отписка болды. Допуск алды, менің Рафикке де адвокатыма допуск алды. Рафикте жаңағы қандай норматив, заңның нормативін бұзыватқан дәлелмен қағазбен барып тұрсақ та ешқайсысын ескермеді. Содан кейін адвокат ауыстыруға мәжбүр болдыңыз? Жоқ, ары қарай енді адвокатыма уже ары қарай допуск бермейді. Потому что бұлар сотқа істі сотқа өткіземіз болды. Ускоренный порядке. Сөйтіп Рафик енді кешірім сұрады, енді ары қарай сотқа сотты жүргізе алмаймын деді. Опять же өздері жаңағы фонд қаңтармен сөйлесіп басқа адвокат іздей бастады фондтың өзі. Сөйткенде менде адвокат жоқ. Фондтағылар адвокаттарының көпсі слабый, көпсіне уақыт жоқ. Сөйтіп жүрген кезде жаңағы Жовтис Жовчистың несі командасы маған жаңағы
Жаңғазыны трилогияда соң жібереді. Күнсеркин. Күнсеркин, да, Жаңғазыны. Жаңғазыны жібереді. Осымен сөйлесіңіз, осы как раз қолы бос, осы сіздің ісіңізді алады деп. Сөйтіп жаңағы фондта қаңтарда жұмыс істейтін Марат деген жігіт бар, сол кісіге телефон жібердім, мен мына жерде осының адвокат бар екен, сөйлесіп көресіздер ме деп. Сөйтіп өздері келісім шартқа отырып, Күнсеркин Жаңғазыны жұмыс қалады да, мен ісімді сол кісі жүргізе бастайды. Қазір сол Жаңғазы жүргізіп жатыр ғой? Иә, Жаңғазы жүргізіп жатыр. Енді тура осы дүниеде тағы бір айтылатын дүние, мынау бүгінге дейін нешінші отырыс, кешегі отырысыңыз нешінші отырыс болды? Ойбай, егер де қателеспесем, қателеспесем 8-ші процесс па сондай. Тек кеше ғана кіре алдыңыз. Кеше, итон мен өзім опрос жасау үшін кіргізіп жатыр. Оның алдында мен кіргізді, мен опрос жасау үшін. Сотқа да мен шен жасадым. Уже мен опрос жасап болғаннан кейін сот мырза права енді орысша жүріп отыр ғой. Че, права потерпевших зачитывать не будете, что ли, дедім. Судьяға? Судья прокурор екеуі бірдеңге сабырласып сөйлесті де судья тұрып кетіп қалды. Перерыв деп. Не үшін перерывке түсінбей қалдық. Сосын келді екі қағаз. Қолына қағаз алып келді, мынаға қол қойыңыз. Неге қол қоямын? Оказывается, судья зачитает вам дейді. Права потерпевші зачитывать. После того, когда мені опрос алып болғаннан кейін. Бұның адвокатқа деме, бұның өзі нарушение ғой. Айтсай шешен бір ғой дейді. Ничего страшного дейді. Сөйтеді кешеде сот процесіне кіргізген, болды. Бұдан кейін сот процесіне пасыдан кіргізеді екен ғой дедім. Сөйтіп бердім. Мен опрос жасады. Сосын ана Фархат деген сөгөзі охранада жұмыс істеген, сол қиылыста. Сол жерде охранада жұмыс істеген жігіт. Соны жаңағы опрос жасай бастады. Ол балаға енді несіне егер де шынына келген кезде ол енді единственный куәгер, сырттан көрген куәгер, оны уже обработали. Оны страшно қатты обработали. Өзің айтқан сөздеріне, сол уақытта айтып отқан сөздерінің өзіне шатасып жалған сөйлеп отқанына мен қарным ашты. Е алла, бар шындықты айтты деп өтініш жасаған едім. Ол видите қазір Фархат деген армияда служить етеді ғой. Армия служить еткеннен кейін войнадан допуск бар ғой, допуск бар. Сол жерде мені ашты, байқыс алып келді да, обала тұрып алып, бірдеңе бықтырып отыр. Жалпы қоғамның назарындағы дүние ғой. Сіздің басыңызда мынау Айгөр көмінің енді соттан не күте салды, не болады деп ойлайсыз? Қазақстан сотына сенбеймін. Бұлардың көз бойы ұшылып жатыр қазір. Что мы казар Алматы вот он сот процесса, коз боюсь, лишь сот это крайний брюн тапта, крайний мен жуман арман иглево. Эй, старший лейтенант, он уже исполнитель. Он кузрет не жат пайда, кару колдану. И он и бирк бирге, он не все полномочия кормить мердем. Он выше стоящий командир бар. Командир батальон дейді, командир часи деген бар. Солардың үлкен лауазымда отқан полковник, полковник деген. Солардың бұйрығын орындаған адам. Бірақ ешқайсысын жауап кештетпейді. Наша задача была привлечь к ответственности только одного Жуман Арман Игілігова. Бұл ГВП-ның сөзі, главный военный прокурорының сөзі. Наша задача была привлечь к ответственности только Жуман Арман Игілігова. Болды. Қалған анау қару қолданған адамдар куәгер. Өртең өліп кетті, куәгер болды дейді. Сізге тура осы істе не керек? Соны айтып беріңізші. Сіздің мақсатыңыз не қазіргі? Ары қарай енді не істесем дейсіз? Мақсат талап, бірақ нәрсе жауапкершілікке тартылу керек барлық қылмыскер. Қару қолданған қылмыскер. Менің балашағыма лично айтқан жаңағы 4 жігіт, 5 жігіт қылмыскер. Жұман Арман қылмыскер. Одан да жоғарғы лауазымда отқан командирлары бар оның, полковник, подполковниктері. Олар да также қылмыскер. Олар жауапкершілікке тартылу керек. Жалғыз Жұман Арман емес.
жагыз жолу болмоо керек. Онун да бир ордунда адамдар бар, и оган Жуман Арманга бирок берген адамдар бар. Солардын баардыгы жоопкерчиликке тартылуу керек. Обязательно жоопкерчиликке тартылуу керек. Булардын баары азыр бир гана нерсе, онун военнын баары выполняли свои служебные обязанности и выполняли приказ. Баары сыласа эти приказга. ГВП-га барсаң, главный прокурор, извини, біздің президентің бұйрығы, біз бәрі бұйрық орындаушы болды. Мені айтыстар, мені бәрі де сұлат істеді, Алматыңыз болсын, Астанаңыз бәрі біздің президентің бұйрығына жаңа сұлат істетіп, құпияғы болады. Президенттің приказына жаңағы не қылып, жаңағы қылмыскерлердің бәрін жауап кеткен алып қашып жатыр. Бұта Жұман Арманға не береді? Аздар болса бір 5-6 жыл берер. Қазір президенттің жаңағы амиссиясымен 6 айдан кейін шығарып алады. Айеке, Айгүл көмінің қазасына кім жауапты деп ойлайсыз? Айгүл көмінің қазасына біз бәріміздің жаңағы сеніп жүрген қазір біздің президентіміз бар ғой, Тоқаев мырза. Соқшы бір кінәлі, халықты осындай жағдайға жеткізген и өз халқына атуға бұйрық берген Тоқаев мырза. Бұл жақта шындық таба алмаймыз біз. Мен өзімді қойдым, менің балашағыма шабуыл жасалады и жасалып жатыр. Мен лишь қазір өзім балашағымды аман алып қалсам екен деп шырлап жүрмін. Айеке, енді марқұм Айгүркемнің рухы шапағатшы болсын. Әділетті сот болатын болсын, соны тілейік. Айгүркемді, кішкентай періште Айгүркемді атқандар, соның Айгүркемнің өліміне қатысты болғандардың барлығы жауапкершілікке тартылсын, әділ жазасын алсын дегенімен сұхбатымызды аяқтайық. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.